Археологиялық қазба жұмыстары жер қойнауына бүгілген сан ғасырлар сырын зерттеп зерделейді. Музейлерден орын алған ел жер тарихынан сыр шертетін артефактілерді тауып, копиясын ашатын да осы мамандық иелері. Бір жәдігер арқылы сол кезеңнің этнографиясы, тұрмыс тіршілігі, наным сенімі секілді жан жақты мағлұмат алуға болады. Анықталған деректер тарих беттеріне жазылып, жәдігерлер музейлерге тапсырылады. Музей сөзі грек тілінен аударғанда «Мусейон», яғни «Муза сарайы» деген мағына береді. Тарихи ғылыми деректер мен ескерткіштерді, өнер туындыларын, мәдени құндылықтарды, мұраларды сақтап, жинақтап, ғылыми танымдық қызмет атқаратын мекеме. Бірнеше дәуірдің тарихын, этнографиясын, тарихи тұлғаларын, өнерін жинақы түрде ұрпақтан ұрпаққа жалғап отыратын институт. 18 мамыр халықаралық мұражай күні болып бекітілген. Қола кезеңінің көпшілік жаңағы артефактілері археологиялық қазбадан табылған біздің музейге өткізілген. Оны 70-ші жылдары Қазақстандағы ұлы ғалым Қадырбаев деген ағамызбен, қазір осы институт археологияның бас ғылыми қызметкері Құрманков Жолдасбек аға, мінекей солардың неше жылғы еңбегінің арқасында табылған дүниелер. Қыш ыдыстан бастап сол кездегі қалай менен жаңағы мыстың қосып ерітпесі, олардан жаңағы дайындалған әшекей бұйымдар, жебенің ұштары, қару жарақтар, сондай ақ басқа да әдемі дүниелер жасалған. Мінекей осының бәрі осы қола кезеңінің экспозициясы көрсетіледі. Музейдің қоры жаңағы әрдайым толықтырылып отырады. Бұл жұмыстар ертеден бастау алған. Жаңағы экспедициялар жарақталып Қазақстанның әрбір облысына, соның нәтижесінде тарихқа байланысты, мәдениетке байланысты, жалпы жеке жаңағы белгілі бір тұлғаларға байланысты құнды деген материалдардың барлығы жинақталып, қазірде музейдің қорында 300 мыңнан астам экспонаттар бар. Музей заттық және рухани құндылықтарды танытуда, ғылыми тұрғыда зерттеп, оның нәтижелерін насихаттауда маңызды рөл атқарады. Ал музейдің қор жинақтау жұмысы далалық экспедиция және ғылыми зерттеу институттарымен тығыз байланысты. Мысалы, Арнабай Нұржанов басқаратын археологиялық топ бірнеше жылдан бері Алматы қаласындағы сақ қорғандарын зерттеумен айналысады. Табылған жәдігерлерді музейге өткізбестен бұрын түрлі сараптамалар жасауға жібереді. Ал енді археологиялық мынау жәдігерлер қалай музейге жетеді? Оны музейге жету үшін бірнеше ол есептен оны қазбалғаннан кейін камералдық сұраптамадан өтеді. Одан кейін барады да зертханалық сұраптамадан өтеді. Ал енді мынау археологиялық дейтін сүйекке байланысты қазір кезде енді Қазақстанда жаңадан ғана пайда болды, бірақ ол ресей ғалымдарының бірлесіп біз істейміз. Ол мынау бұрынғы атақты Герасимовтың зертханасы бар, Мәскеуде бар. Одан кейін мынау қазіргі Қазан қаласында, сонан мынау қазіргі Кемерово қаласында ол өзі оның өзінің көптеген зерттеу тәсілдері әртүрлі болады. Адам сүйегін бөлек зерттейді, сонан кейін мынау қазіргі мал сүйегін бөлек зерттейді. Мал сүйегін зерттеудің өзінде бірнеше ол әлгі үдерістерден өтеді. Сондықтан музейге дейін осындай көп қолдан өтеді. Қазақстанда тұңғыш музей коллекциясын құру туралы бастама Орынбордағы Неплюев әскери училищесінде Орынбор өлкесіндегі музеум деген атпен басталды. Алғашқы ұйымдастырушылардың бірі белгілі тіл маманы, орыс тілінің түсіндірме сөздігінің авторы Владимир Даль. Бұл еліміздегі тұңғыш музей тарихының бастамасы деуге толық негіз бар.
Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінің негізі Орынбор қаласында 1831 жылы қаланды. Кейіннен Астананы көшіруіне байланысты музейдің қорлары Алматы қаласына көшірілген болатын 1929 жылы. Көптеген жылдар бойы музей қазіргі 28 панфиловшылар саябағындағы кафедралды шіркеуде жұмыс жасап келді. Сөйтіп, республикалық алғашқы музей Алматы қаласына келіп бір жола орнықты. 70-ші жылдардың соңында музей қоры Вознесенск соборының ғимаратына сыймайтыны түсінікті болды. Қала басшылығы жаңа, арнайы жабдықталған ғимарат қажет деген шешімге келді. Бастапқыда ұсынылған жоба бойынша музей ғимараты қазіргіден өзгеше еді. Ұсынылған жобаның қасбеті, архитектуралық құрылымы мүлдем басқа болды. 1972 жылы жасалған бұл жоба қаржыландыру болмағандықтан сызба күйінде қалды. Оған қоса жоба үлгісі мемлекет басшылары тарапынан да қолдау таппады. Өйткені сол жылдары болашақ музей ғимаратының маңында еліміздің бас алаңы және әлемдік пролетариат көсемі Ленин музейінің құрылысы жүріп жатқан болатын. Музей ғимаратының жобасы сол маңайдағы архитектуралық ансамбльге сай келмеуі жобаның жүзеге аспауының екінші себебі болды. Ақыры, музей ғимаратының жаңа жобасы жасалып бой көтерді. Бірақ 13 жылдан кейін. Ал құрылыс жұмыстары 1978 жылы басталған болатын. 1985 жылы музейге арнайы ғимарат тұрғызылды. Бұл ғимараттың архитекторлары Юрий Ратушный, Зинеш Мустафина, Рзағалиевтар болатын. Ғимараттың композициялық құрылымы қарапайым. Әр бұрышында орналасқан 8 күмбез бен орталық күмбез ғимаратқа шығысқа тән ерекшелік беріп тұр. Диаметрі 50 метр болатын күмбез көздің жауын алады. Тыңғылықты ойластырылған инженерлік құрылымдық шешім. Ауыртпалық 8 күмбезге теңдей бөлінген. Алайда осы күмбездерді салу барысында біраз қиындықтарға тап болған. Шахар сейсмикалық қауіпті аймақта орналасқандықтан күмбезді шыныдан жасау оңайға соқпаған. Сондықтан да құрылыстың дәл осы барысы Мәдениет министрлігінің қатаң бақылауында болған. Орталық күмбездің астында балкон, галерея, фойе мен екі қапталында баспалдақтар орналасқан. Ауасы кең, жарық, салтанатты көрініс. Кірген бойда танып білуге деген құштарлық арта түседі. Қазіргі таңда мысалы музей осы еліміздің тарихын, мәдениетін зерттеудегі жобалардың бірі мәдени мұраға байланысты көптеген жұмыстар атқарған болатын. Біздің ғылыми орталықтардың мамандары түрлі жаңағы еңбектерді жазды. Мысалы, оларды сіздер бізде осы фойеде көріп тұрсыздар. Оның ішінде ең елеулі үлес деп айтар едік. Ол мынау 5 томнан тұратын энциклопедия қазақтың атаулары жазылған. Кезінде Орталық Азия мен Қазақстандағы ең үздік архитектуралық ғимарат болып саналды. Қабырғалары ұлу тастармен әрленген. Ғимараттың ішкі бөлігін ұлу таспен әрлеген алғашқы ғимарат осы болса керек. Әдетте бұл материал тек сыртқы қасбетін әрлеуге ғана қолданылған. Құрылыста пайдаланылған мәрмәр, гранит тастарды Мәскеудегі басшылық тексеріп қабылдайтын болған. Ал ұлу тастар отандық өнім. Маңғыстаудан әкелінген. Бірінші қабаттың едені мен колонналарындағы мәрмәр тастардың көлемі 550 шаршы метр. Ғимарат алдындағы субұрқақтар аулаға сән берумен қатар жаздың күндері ғимаратты салқындатып тұрады. Музей қорында 300 мыңға жуық материалдық және рухани мәдениет құндылықтары жинақталған. Ғимарат бой көтергелі 30 жылдан астам уақыт өтсе де, былтыр алғаш рет ағымдағы жөндеу жұмыстары өтіп, жәдігерлер қоры толықтырылған. Орталық музейдің экспозициясы туралы, тұрақты экспозицияның жаңартылмағаны туралы орынды және орынсыз сыни пікірлер көп орын алып жүрді.
Міне осыған орай, бүгін мен сіздерге осы Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық музейінің барлық жеті жалында да ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп, ондағы тұрақты экспозиция жаңартылып, толықтырылып, музей сөзімен айтқанда экспозиция жұмыстары жүргізілгендігін айтқым келіп отыр. Музей экспонаттарының қатарында мәдени дәстүр мен ерте дәуірден бастап қазіргі заманға дейінгі Қазақстанның тарихынан көрініс беретін материалдық мәдениеттің тамаша ескерткіштері кездеседі. Музейдің қор жинақтарын қалыптастыруда қазақ мәдениеті, әдебиеті мен өнер қайраткерлері, тарихшы ғалымдар, саясаткерлер, қоғам қайраткерлерінің атқарған қызметтері зор болды. Ахмет Байтұрсынов, Әбіш Жиреншин, Ғабиден Мұстафин, Қапан Бадыров, Әлкей Марғұлан және басқа да ғалымдардың еңбегі өлшеусіз. Әр жылдары осы музейде жұмыс істеген белгілі ғалымдардың қатарында мысалы Виктор Зайберт, Қалилы Ахметжан, Әбдеш Төлеубаев, Зейнолла Самашев сынды белгілі ғалымдар жұмыс жасаған. Мұражайда 1939 жылы Алматы қаласынан 50 шақырым батыста Әли Алатауы бөктерінде орналасқан қарғалы қонысынан табылған көне бұйымдар қойылған. Қарғалы күмбезінен біздің заманымыздан бұрынғы 2-1 ғасырларда өмір сүрген абыз әйелдің мүрдесімен бірге көмілген ерекше әсем 370 әшекейлік бұйым шықты. Мұражайда сақталған біздің заманымыздан бұрынғы 7-3 ғасырларда өмір сүрген ежелгі көшпенділердің тұрмыс салтындағы ғұрыптық ыдыс аяқтардың жиынтығы, сақ қазандары тұмыда аумағындағы ең бай коллекция болып саналды. Қола кезеңінен соң бұл біздің Қазақстан аумағындағы ерте темір кезеңі немесе ежелгі көшпелілер деп аталады. Сақ, сармат, саврамат, үйсін, ғұндар, қаңылар, мінекей осында тайпалардың мәдениеттері көрсетілген. Наным сенімділік ол кездегі дүниелері, ол кездегі атты жылқыны жаңағы пір тұтып өзінің өміріндегі табынушылығы, күнге табынушылығы, мінекей сол жақтан жаңағы күнделікті тұрмыстық заттары, руханилық жақтан пайдаланған дүниелері сонымен қатар жаңағы айтып көту керек арыс мәдениетіне тиісті бұл жаңағы соғды жазуы арами алфавитмен ежелгі жасу мінекей сондай біреги дүниелер осы музейдің экспозициясында қойылды. Мінекей қазіргі таңда ол Қазақстан аумағында Орта Азияда оның жаңағы аналогиясы ұқсастығы жоқ. Мұражайдың археологиялық қорында 11-15 ғасырлардағы Қазақстанның ежелгі қалаларының материалдық мәдениетінен нақты мәлімет беретін заттар, түркі жауынгерлерінің қару жарақтары, ұлы жібек жолы арқылы жеткен шетел тауарлары мол. Ұлы жібек жолы бойындағы Отырар, Тараз қалашықтары, Талғар қалашығы, Ақтөбе қалашығы, Сарайшық қалашықтары, мінекей сол қалашықтардан табылған жаңағыдай бұйымдар, діни жаңағы көзге қарастағы дүниелер, қыш бұйымдары сырты сырланған, мінекей оларға сол өрнек ретінде олардың еніп келуі, бұл бұрын жаңағы әсемдік үшін өсімдік өрнектері болса, енді жаңағы араб тіліндегі эпиграфиялық жаңағы тілек сөздер, басқа да нелер түстері, ақ фондар мінекей соқсаған көп өзгерістер болды. Мінекей сол бәрі сол кездегі орта ғасырдағы қаладағы археология қазбадан табылған артефактілер мінекей. 300-ден аса ғылыми жарияланымдардың, сонымен қатар номадология, этнология және қазақтардың мәдени дәстүрі, фольклоры мен музейтану салалары бойынша монографиялық зерттеулердің авторы, елімізге және шетелге танымал этнолог ғалым, 1999 жылдан бастап музей басшысы қызметінде отырған Нұрсан Әлімбайдың бастамасымен музейде қазақ этнографиясы залына реэкспозиция жасалды. Этнографиялық залда тұрған көптеген жәдігерлер, олар 18-ші ғасырдың 2-ші жарысына бүгінгі күнге дейінгі заттарын енді тұр. Біздің киім кешегімізді де көріп жатқанда тіпті тек қана шетелдік емес, біздің өзіміздің қазақстандықтар да көріп таңғалып жатады. Қаншалықты ол жерде ой өрнектеріне бай, тігіс
жаңағы тігісіне, лекалаларына байланысты қаншама, және де киім-кешектің түрлеріне, киім, бас киімдердің, оның біздің Қазақстан жерінің ыстық суығына байланысты қалай тігілгенін, қалай киілгенін, жаңағы айтып тұрған киімдерге байланысты көптеген сұраныс, көптеген қызығушылық туып жатады. Түрлі мазмұндағы коллекциялар көрерменге Қазақстанның байырғы палеонтологиясы, ежелгі, орта ғасыр, жаңа және қазіргі заманғы тарихы мен мәдени мұрасы жайлы толық қанды мағлұмат алуға мүмкіндік береді. Жалпы музей экспозициясы қазақтардың бүкіл тұрмыс тіршілігі мен мәдениетінің ежелгі дәуірден бастап қазіргі заманға дейінгі музейлендірілген моделі болып табылады. Үшінші сал экспозициялық кешен көбіне тыл майданға көңілі отырды. Неге? Себебі Қазақстан территориясының көптеген өндіріс орындары, ауыл шаруашылығы, зауыттар мен фабрикалар, кен орындар, мал шаруашылығы өз үлестерін майдандағы жауынгерлерге қамтамасыз ету үшін өз үлестерін белсенді түрде қосты. Қазақстан территориясындағы ауыл шаруашылығы әскерлер мен халықтарды азық түлікпен, ет өнімдерімен қамтамасыз ету үшін белсенді түрде әртүрлі бағытта жұмыс жасады. Және де бұл жердегі ақпаратқа қарасаңыздар, әскерлерді халықтарды қамтамасыз ету үшін ауыл шаруашылығы 5829 000 тонна астық, 734 000 тонна ет пен азық түлікпен сол секілді көптеген астық өнімдерін, азық түлік өнімдерін майданға, халыққа жіберіп отырды. Қазақстан территориясында тек қана ауыл шаруашылығы емес, сонымен қатар мал шаруашылығы да өз үлестерін қосты. Көптеген Украина, Беларусь сияқты мемлекеттерден малды сақтап қалу үшін Қазақстан территориясына әкелді. Бұндағы мақсат малды сақтай отырып, олардың санын арттыра отырып, және де семірте отырып, қайттан кері сол мемлекеттерге жіберу болды. Және де олар осы тыл майдандағы мал шаруашылығы солайда істеді. Яғни малды арттырып, санын арттырып, сақтай отырып, семірте отырып, Украина, Беларусь сияқты мемлекеттерге қайтадан кері жіберіп отырды. Төртінші залға кірген қонақ көп ұлтты қазақ жерін мекен ететін түрлі диаспораның тұрмыс тіршілігімен, ұлттық киімдерімен таныса алады. Мұнда татар, ұйғыр, кәріс, дүнген секілді халықтарға тиесілі жәдігерлер сақталған. Қазақстандағы қоныстандыру саясаты бірнеше кезеңнен тұрады. Ол біріншісі әскери қазақты отарлау, ол 18-ші ғасырдан бастау алатын болса, кейіннен мысалы екінші кезеңде біз мынау 19-ші ғасырдың 60-ші жылдарынан бастап осы Қазақ өлкесіне шаруалардың қоныстануын айтуымызға болады. Ал енді үшінші кезеңде 1906-1911 жылдары Столыпиннің реформасына байланысты, аграрлық реформасына байланысты Қазақ жеріне көбіне осы шаруалардың, шаруалық қауымдардың еркін осы көшіп қонғанын айтып өтуімізге болады. Ал енді кейіннен Қазақ территориясына Ресейдің ішкі жаңағы губерниясынан келушілермен қатар Қытайдың құлжасынан ұйғырлар менен дүнгендер көшіріле бастайды. Мына жерде біз мысалы осы дүнгендер менен ұйғырларға байланысты материалдарды көріп тұрмыз. 1944 жылы музей бірінші категорияға жатқызылып, өзінің қазіргі Қазақстанның мемлекеттік орталық музейі атауына ие болды. Бұдан кейінгі жылдары да өзінің қалыптасуы мен дамуында мемлекеттік орталық музей еліміздің басты мәдени ағартушы және ғылыми мекемелерінің бірі ретінде республиканың дамуына қомақты үлес қосты. 19-шы ғасырда өз қызметін бастаған, 20-шы ғасырдағы бар қиындықты бастан өткерген орталық музей еліміздегі өзге де музейлердің ұйымдастырылуы мен дамуына атсалысты. Орынбор, Қызылорда, Алматы кезеңдерін басынан өткерген өлкеміздің археологиялық, этнографиялық және географиялық байлықтарын зерттеуде белгілі нәтижеге қол жеткізген музей көпшілікті ел тарихымен таныстырады. Енді бізде музейде ашылғалы бері 4 жыл бойы зал қазірде ашық, көрермендер келіп танысуларына болады. Еліміздің тарихымен көне кезеңдерден бастап қазіргі тәуелсіз Қазақстан тарихымен таныстыратын залдарымыз. Одан бөлек бізде эксклюзивті залдарымыз бар. Ол археологиялық алтын залы, ол осы орталық Азиядағы бірден бір музей
жұмыс жасауда қазіргі таңда. Сосын тағы да бір залымыз, сөзекті залымыз. Ол орыс суретшісі Николай Павловичтің жұмыстарын қойылған зал. 2005 жылы музей ресми түрде ғылыми зерттеу ұйымы мәртебесін иеленді. Ғасырға жуық тарихы бар Алматыдағы орталық музей бүгінде қала қонақтары мен тұрғындарының жиі келетін орнына айналған.